Осыдан бірнеше күн бұрын ұлының 30 жасын тойлаған Айған Жолдасова, композитор Ұлықпан Жолдасовтың 35 жыл отасқан жан-жары оқырмандарына отбасының құнды құпиясын ашты. Ұлының туған күніне гүл алып құттықтап келген Айтбаевтар отбасының тілегі қабыл болсын деп жазыпты жазбасында. Ал тілекте осы отбасыға келін келіп той болуын тілеген Свет Айтбаева. Естеріңізге сала кетейік, өнерлі отбасының ұлы 2014 жылы өзінен 10 жас кіші қызға үйленіп, әкесі Ұлықпан Жолдасов 600 адамға ұлан асыр той жасаған. Көптің сұрағы Болат Жолдасов ажырасып кеткен бе? Алайда Айған ханым артық сұрақ қойылмағанын қалайды. Шындық оқырманның ойындағы сұрақтың жауабы екі ауыз сөзде белгілі секілді. Десе де ұлының үйленіп келінді болуын тілегендерге оң жауап қатты Болаттың анасы. Ендеше бізде бақыт, шаттық тілейміз шаңырақтарыңызға.